Армысыздар, ардақты ағайын тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы жастар саясаты қолдау мен мүмкіндіктер деп аталады. Хабарға Батыс Қазақстан облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының бөлім басшысы Нұрқат Ораш және Батыс Қазақстан облыстық жастар штабының басшысы Аслан Тапешев хабарға қатысып отыр. Тақырыпқа қатысты сұрақтарыңыз болса 28-58-69 телефонына не болмаса 8-700-028-58-69 WhatsApp желісіне сұрақтарыңыз жіберулеріңізге болады. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді кеше ғана тәуелсіздік ұрпақтары атты жастар форумын өткізіп жылды қорытындылағандарыңызды білеміз. Тәуелсіздік жылдарында дүниеге келген ұрпақтардың алды орда бұзар 30 жасқа келді десек те болады. Енді еркін елдің жас ұрпағының ойы да еркін, санасы да еркін, азат деп айтуға толық негіз бар ғой. Олай болса, кешегі форумда жастар саясатын дамытуда қандай басымдықтарға мән беру жөнінде олар қандай пікірлер айтты, жалпы форум туралы қысқаша айтып өтсек. Енді қайырлы кеш, құрметті көрермендер, телекөрермендер. Біздер бүгін осы алаңға келгенімізге өте қуаныштымыз. Енді ең алдымен барша телекөрермендерді, барша Батыс өңірінің тұрғындарын алда келе жатырған тәуелсіздік ұлық мерекемізден шын жүректен құттықтаймын. Енді кеше біздер облыстық тәуелсіздік ұрпақтары жастар форумын өткіздік. Онымен қоса жылдың үздіктерін анықтадық. Осындай үлкен екі шараны тәмамдап бүгін сіздердің алдарыңызға келіп отырмыз. Енді тәуелсіздік ұрпақтары форумы жалпы республикалық форум болып саналады. Яғни республикадан бастау алды, одан кейін біздер осы облысымыздағы әрбір аудан орталықтарында осы тәуелсіздік ұрпақтары форумын өткізген болатынбыз. Одан кейін осы күні кеше 7 желтоқсан облыстық жастар форумын өткіздік. Бұл жерде бізде 7 спикеріміз болды, арнайы өздерінің салалары бойынша, оның ішінде білім саласы, медицина саласы, одан бөлек кәсіпкерлік, тағы басқалары бар. Бұл азаматшалардың бір ерекшелігі, бұлардың барлығы да тәуелсіздік ұрпақтары болып саналады. Яғни екі спикеріміз тәуелсіздік құрдасы болып табылса, бұл жаңада Самат Ихласов, DS Dental Clinic тіс емханасы желілерінің жетекшісі, және екінші Гүлнұр дейтін біздің замандасымыз, ол кісі Шаңырақ оңалту орталығының жетекшісі болып табылады. Бұл жерде негізгі спикерлердің көрсеткіміз келгені, спикерлердің жаңадай сөзімен, олардың сол жердегі жаңадай спичтары дейді ғой, яғни айтқан сөздерімен көрсеткіміз келгені, бұл жаңадай біздің тәуелсіз Қазақстанымызды сол жастармен салыстырмалы түрде көрсеттік. Яғни кез келген мемлекеттің құрылуының алдында оның өзінің бір қиыншылықтары болады, өзінің бір артықшылықтары болады, және оған жету жолдары. Дәл сол секілді бұл азаматшалар да жаңадай құттай кезден өсіп келе жатырып, бүгінгі орда бұзар 30 жастарына дейін жеткен жетістіктері, бұл жетістікке жетуіне тәуелсіздіктің қандай пайдасы тигізді, яғни мемлекетіміз қалай алға дамып келе жатыр. Жастарды қалай қолдады, қандай мүмкіндіктер ашылды, қандай мемлекеттік, мысалы мына жаңа Саматты айттық, ол үшінші емханасын ашты жақында Зашаған кентінен. Сол Зашаған кентіндегі емханасын ашқанда ол кісі мемлекеттік бағдарламамен ең бірінші тіс емханасын мемлекеттік бағдарлама арқылы ашқан. Яғни 3 миллион 5 миллион теңге көлеміндегі гранттарды алып, соның нәтижесінде бірінші емханасын ашты. Ол емханасының жұмысы жүргеннен кейін арғарта екінші және осы жақында үшіншісін ашып тұр. Бұл енді өте керемет көрсеткіш деп білем, себебі мемлекеттік бағдарламаны қолданды, ашты. Жаңағы Шаңырақ оңалту орталығын ашқан Гүлнұр замандасымызда бұл кісі де жаңағыдай осы мемлекеттік бағдарламаны қолданды. Одан кейін Раяна есімді спортшы қызымыз көзіне тіпті жас алып жаңағыдай осындай әлемдік додаға барған кезде біздің мемлекеттік туымыздың, мемлекеттік әнұранымыздың барлығының шырқалуы, біздің көтере алатын туымыз бар екендігін, соның барлығын мақтанышпен жеткізді. Бұл енді арттағы өсіп келе жатырған өскелең ұрпақтың патриотшыл, жаңағыдай ұлтқа, дінге қызмет ететіндей азаматшалар өсіп келе жатқанның бір айғақ көрсеткіші. Енді жаңа сөзіңіздің басыңызда айттыңыз ғой, жастар саясатында қандай жұмыстар атқарылуда деген секілді.
Енді бұл бағытта мемлекеттік бағдарламалардың ішінде бастау бизнес жаңағы гранттары бар. Одан бөлек бүгін Аслан Нұрланұлы келіп отыр. Бұл кісі жаңағы Жасыл ел студенттік құрылыс жасақтарының жетекшісі болып табылады. Бұл салада да бізде үлкен жетістіктеріміз бар. Сонымен қатар тек қана қазіргі таңда бір қуантатын, оны кеше облыс әкімі де атап өтті. Біздің жастарымыздың тек қана үкіметтен маған берш, бір нәрсе жасайын деп едім, ақша берш деп қарап отырған жоқ. Осы сіздің телеарнамен бірігіп білімділер додасы дейтін үлкен сайыс ұйымдастырып жатыр. Бұл жерде мәселен бұл жастардың өздерінің бастамаларымен, яғни өздерінің идеяларымен құрған жобасы, оны сіздің телеарна жаңағыдай қолдап, арғартай көмектерін көрсетіп, қазір үлкен 84 жобадан тұратын телевизиялық үлкен жоба жүзеге асып жатыр. Бұл жобаны кеше енді атап өтпеске жаңағыдай мұршамыз болмады. Кеше үздік жоба деген үлкен номинацияға ие болды. Енді дәл сонда жобалар біздің облыстың жастары жаңағыдай ауылдық жерлерде, қаламызда қазір TikTok, Instagram секілді әлеуметтік желінің қолданушылар көбейіп кетті ғой. Солардың жаңағыдай ауылдағы өмірге баулуға, кеңгартай қала жастарын кішкене ауылдық өмірмен таныстыруға бағытталған, біздің ұлттық салт дәстүрлерді насихаттауға арналған Ауыл Лайф дейтін жоба жүзеге асырып жатыр. Бұл да бір өзінің жаңағыдай аудиториясын тапқан жобалардың бірі болып табылады. Одан бөлек жаңағыдай Шамшырақ дейтін үлкен жоба жүзеге асырып жатыр. Бұл қыз балалардың тәрбиесіне байланысты. Қазір енді ерте жүктілік, аборт деген мәселелер жастардың арасында көбірек кездесуде. Енді соның алдын алу мақсатында қазіргі осындай бағыттағы жұмыстар жүргізілуде. Биылғы жылы енді үлкен спорттық шараларда, мәдени шаралар, жайдарман ойындары, бұлардың барлығы да өтті. Өзінің бір ерекшеліктерін барлығын беріп келе жатыр. Енді мен осы жерде келер жылға жоспарлаған жұмыстарымызбен таныстырып өткім келеді. Біздің қазіргі таңда республикалық ақпараттық талдау жұмыстары бар. Сол НИЦ молодежі дейді, НИЦ жастары. Солардың үлкен Қазақстан жастары дейтін баяндамасы бар. Бұл баяндама президенттің алдына келеді. Сол баяндамада көрсетілген негізгі мәселелеріміз бар. Біздер қазіргі таңда бір 5 нақты мәселені тауып алып отырық. Бұл жаңағыдай зорлық-зомбылық, екінші нашақорлық, үшінші жаңағыдай ерте жүктілік. Осы бағыттағы жұмыстардың барлығына да тоқталу үшін біз арнайылап жобалар қарастырып жатырық. Оның ішінде жаңағыдай балалар үйін тәрбиеленушілермен жұмыс бар. Жастардың есірткіге тәуелді болмауын, саламатты ұрпақты қалыптастыру. Бұл бағытта ең бірінші жаңағыдай балалар үйін түлектерін базасын жасақтап келесі жылға олардың мемлекеттік бағдарламаларды қолдануына, білім алуына жағдай жасайтын жоба қазіргі таңда әзірлендік. Енді келесі жылы жарияланып жүзеге асырылатын болады. Одан бөлек жаңа айтып өткендей, ерте жүктіліктің алдын алу, репродуктивті денсаулық дейді, соларды қалыптастыруға бағытталған жұмыстарымыз жүзеге асатын болады. Сонымен қатар биылғы жылы біздер Student Union дейтін жоғары және арнаулы оқу орындарының арасында спорттық мәдени шаралар өткізген болатынбыз. Солардың арасында өткен кеңесте біздерге мындай үлкен ұсыныс түсті. Бұл жоғары және арнаулы оқу орындарының студенттерінің арасында студенттер лигасын ашу, яғни спорт түрлерінен. Оның ішінде олардың ең қатты қызығушылық тудырғаны бұл футбол, волейбол және баскетбол спорт түрлері. Енді келер жылы осы мектеп лигасын және студенттер лигасын осы спорт түрлерінен ашуды жоспарлап отырмыз. Енді айтып отырған барлық жобалар еліміздің болашағы үшін, жастардың болашағы үшін жасалып жатырған жобалар ғой. Осы жастардың игі бастамаларымен жасалған жобалардың облыстың дамуына қаншалықты қосып отырған үлестері бар? Біздің енді әлеуметтік саланың жұмысы бұл кішкене құрылыспен немесе басқа экономика саласымен қарауға, салыстыруға көптеп келе бермейді. Дейтұрғанмен жастардың дамуымен бірге олардың әлеуметтік жалпы тұрмыстық жағдайын жақсартуға, жұмыспен қамтылуына, бос уақытын тиімді пайдаланып, жаңа айтып жатқан салауатты өмір салтын қалыптастыруға, тағы да басқа, осының барлығы енді біздер енді біз үшін осы облысымыздағы жастардың көрсеткен көрсеткіштері сөйлейді ғой көбінесе.
Оның ішінде жаңда спортты алатын болсақ, күні кеше Даниял Сабитымыз, Нұрбол Серіков, Темірлан Көлбай секілді, Анита Нагай. Олардың барлығы да енді осы жастар арасындағы, жасөспірімдер арасындағы спортты дамытудың мақсатында өздерінің қазіргі таңда өнерлерін көрсетіп, үлкен жүлдегерлер атанды. Мәдениет саласында, мысалға, Назар Аудар секілді топтарымыз біздің Диди Рекордс дейді, Данияр Рахметжанов бастаған. Одан да бөлек мына соңымыздан еріп келе жатырған Ержан Максим, Али Нур Хамзин деген осындай іні бауырларымыз, ағаларымыз осы жастар саясатының қолдауын алып, сөйтіп жаңағыдай үлкен өмірге қадам басты. Жаңа Назар Аудардың құрылуы, мысалға, жайдарман ойындары болмаса, ондай топтар құрылмайтын еді. Қазіргі таңда олар өз алдарына театр ретінде құрылды. Енді бұндай примерлер жаңағыдай көп қой. Бұл жерде жастардың біздер көбінесе бос уақытын тиімді пайдаланумен шұғылданамыз. Яғни оларды бір нәрсеге алаңдатпасақ, яғни спортпен шұғылдауына жағдай жасамасақ, мәдениетпен айналысуына жағдай жасамасақ, немесе бір үлкен жаңағыдай семинар, конференциялар қатыстырмасақ, волонтерлыққа тартпасақ, олардың бос уақыттары көбіне жаңағыдай азартты ойындарға түсіп кетуі мүмкін, нашақорлыққа түсіп кетуі мүмкін, немесе бір жеңіл ауыр қылмыстарға кетіп қалуы мүмкін. Осылардың алдын алу үшін осындай жаңағыдай жағдай жасалып, қазіргі таңда өзінің жемісін беріп жатыр. Енді жаңа атап өттім, ол көрсеткіш қандай бар. НИТ санатындағы жастар дейтін бар. Бұл еш жерде оқымайтын, яғни және еш жерде жұмыс жасамайтын жастар. Сол жастардың ең төмен көрсеткіші біздің облысымызда. Яғни бұл көрсеткіштің, тек қана осы бір көрсеткіштің өзі жастарға жасалған мүмкіншіліктің барлығын көрсетеді. Яғни тұрақты, тиісті түрде деңгейде жұмыс жасалды, соның нәтижесі бойынша жастарымыз немесе оқумен айналысады, немесе жаңағыдай спортпен, мәдениетпен жұмыс жасайды, сондай бағытта жұмыстар жүргізеді. Мемлекет басшысы, енді елбасымызды айтқанда, мемлекет басшысының өзі осы елдегі жұмыссыздық мәселесіне айрықша мән береді. 30 жыл бойы Қазақстан халқына арнаған жолдауларында елбасы да, мемлекет басшысы да осы жұмыссыздық мәселесіне көңіл бөліп келе жатыр. Кедейшілікпен күрес мәселесіне, халықтың тұрмыстық әл-ауқатын жақсартуға. Осы жерден біздің жастарымызды жұмыспен қамту мәселесі, енді мына жасыл ел деп жатырмыз ғой, жасыл елдің өзі сол жастарды еңбекке баулу, жаңа бала жасынан жұмыспен қамтылуына негіз болатындай іс-әрекеттерге негізделген ғой. Осы бағытта да айтып отырсақ, қандай тың жаңалықтарыңыз бар, қандай тың жобалар жүзеге асып жатыр, жетістіктер хақында ой бөліссеңіз. Енді жалпы бәрімізге де аян ғой, бұл бағдарлама сонау 2005 жылы елбасының қолдауымен, бастамасымен басталған үлкен бір бағдарлама. Енді бұл бағдарламада 16 жас пен 29 жасты қамтитын жастарымыз жазғы мезгілде тиімді уақытын пайдалану үшін жұмысқа қабылданатын. Енді жасыл елдің сонау 16 жылдан бері атқарылып кеткен жұмыстары өте көп. Ол енді ең басты мақсат жастардың күшімен елімізді көгалдандыру болып табылатын, жас көшектерді егіп, күтіп, бағу, солардың жаңада тұқымдарды әзірлеу, бәрін жастарды еңбекке баулып үлкен бір мақсат болған. Соны біздер енді ары қарай өзіміз батыс өңірі болып, мына жастар саясатының басқармасының қолдауымен бір жаңа бағдарлар ойластырып, өзіміздің бір жобаларымызды іске асырып жатырмыз. Соны 2019 жылдан бастап ендігі біздің түпкі мақсатымыз жасыл ел не дегенде көбілер енді жоба ретінде қараса да жасыл ел бір үлкен мектеп, бір орда, жастардың ордасы. Ол жерге 16 жас пен мейлі 18-29-дағы балдар келсін, үлкен бір мектепке келгендей болады. Осы жерде бір ортаға тап болады, ол балдар бір-бірден жұмыс жасамайды, бір жасақ құрылады, олар сарбаз болады, бір жасақта 30-25 баладан жұмыс атқарады. Енді жұмыстың түрлерін айтып кететін болсақ, енді 2019 жылға дейін біздің үлкен орман шаруашылықтарымен біздің жастарымыз үлкен жұмыс атқарған болатын. Ол жерде әрбір баламыз әрбір ағаштың түрін айыра біледі, олардың қалай егіп, күтіп, бағу біледі, сол бағытта жұмыстанған болатын. Тіпті сол жерде жұмыс істеп кетіп, сол жерге маман болып келіп, қазір біздің батыс өңірінде үш орман шаруашылығының директоры болып, біздің мына жасыл елден сарбаз болып шыққан балдарымыз, сол жерде мекеме директоры болып отырған балдарымыз бар. Енді айта кететін болсақ, 2020 жылы жаңа пилоттық түрде Тасқала ауданы
Халил Алдияр Сансыбаевич ағамызбен сол жердің әкімі болған кезде біздер жастармен ақылдасып жаңа бір бағытқа жұмыс жасақ қалай деген ол кісі ұсыныс жасады. Бізде өз ойымызбен бөлістік, сол жерде жастардың күшімен көкөніс өнімдерін еге бастадық. Картоп өнімі, балғар бұрышы және де әрбір санаттағы көкөністерді егіп пилоттық жерде өткізіп көрдік. Ол өзінің жемісін беріп те үлгерді. Енді биылғы жылы Тасқала ауданы, Теректі ауданы, оған қоса Жәнібек ауданында бұл пилоттық жүйе қосылды. Және де Теректі ауданында биылғы жылы жастардың күшімен бұрынғы туристік маршруттар дейді ғой, жолдарымыз жайықтың жағасынан бастап үлкен керемет табиғаты бар туристік маршруттар болған, сол жерде Теректі жастардың күшімен сол туристік маршруттарды қалпына келтірді, сол жерде бивоктар жасады, маршруттар жаңа енгізді, картасын салып сол жерге халықтың емін еркін жүріп демалуына үлкен жастардың күшімен жұмыстар атқарылды. Және де сол кезде өткен жылы Өтеғұлов Арман Кәрімұлы Теректі ауданының әкімі сол кісінің қолдауымен табылған жастардың күшімен де көкөністер, қарбыз, қауын, картоп өнімдері, қызанақ, солардың бәрі жастардың қолымен күшімен кәдімгі біздің жастарға деген жұмыстың түрі өзгеріп сол бағытта жастарымыз жұмыс атқарды. Әрине бұның бәрі үлкен еңбек. Бұл еңбекті саралай келе мына жыл сайын мына Нұрқат Серікқалиұлы бар екеуміз жалпы жұмысты бастар алдында ақылдасамыз. Қай бағытта жастарымыз жұмыс, себебі сынсыз да болмайды. Басында әрине бізге сындар түсетін, жастарымыз неге тас төсеніштің үстінде шөп жылады, неге банағы пакетпен тағы пластикалық бөтелкелерді жинап жүреді жастарымыз деген. Енді мен ойлаймын, жастарға қандай болса да еңбек, ол біз жастарымызды еңбекке балап үйрету керекпіз. Себебі жаңа қалыптасып жатқан жас өркен, жас бала қалай адал жолмен еңбек етіп қалай ақша табу керек екенін осы жасыл елдің ортасында бір бірін таба білді. Әрине әртүрлі жанұядан, әртүрлі ортадан келген балдар ішінде әртүрлі бір тентектері де болады, қояншықтары да болады, тіпті кейбір жағдайларда есімде бар байқаусыздан біреудің затын біреу алып қояды. Сол жерде менің байқағаным тек қана басшы ретінде емес, мен ана сол жерде ортадағы жастарымыз сол балаларды өздері тәрбиелеп алады. Сол 30 күн жұмысы біткеннен соң кейін қарап отырамын сырттарынан, бір біріне көздерінен жас алып келесі жылы осы жерде қайта кездесейікші деп балалар бір біріне кәдімгі бауырласып кетеді. Тағы да енді айта кетсек, биылғы жылы жасыл ел еңбек жасақтары штабы өзінің сенімгерлік басқаруға Деркул кентіндегі саябақты алған болатын. Биылғы жылы ол жерде жастардың күшімен 10 гектар жерде алқым жинап тазалап шығардық. Ол жерде қоршауларын қайтына қалпына келтіріп бағанағы свет желісі де соларды қалпына келтіріп жатырмыз. Сол түпкі мақсатымыз сол жерде жастардың ордасына айналдыру, жастардың кәдімгі жасыл ел сарбаздары жастардың орталық демалыс саябағы деген ойымыз, жоспарымыз бар. Бір байқаудың жеңімпазы болып танылған екенсіздер. Иә, бүгін енді 17-ші республикалық жабылу маусымынан келіп отырмын, астана Нұр Сұлтан қаласынан. Сол жерде жалпы бүкіл республикалық штабтардың жұмысын бағалау, олардың атқарып жатқан жұмыстары, методикаларын талқылау болды. Ол жерде енді биылғы жылы бізде Алия Нұрсұлтанқызы Назарбаеваның қатысуымен кеңес құрылған болатын. Жасыл елдің өзінің кеңесі бар, сол жерде Алия Нұрсұлтанқызы өзі төрағалық етеді. Сол жерде мен жалпы бүкіл Қазақстандағы атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде өзім баяндама жасадым. Себебі қазіргі таңда кейбір өңірлерде жасыл ел бағдарламасы іске де аспай жатыр. Соны жандандыру жөнінде көптеген мәселелер талқыланып болашақта ол жерде тағы айта кетсем, мәжіліс депутаттары қатысып оны оңтайландыру, біздің батыста қалай болып атқарылып жатыр, біздің атқарылып жатқан жұмыстарымыз республика деңгейінде енгізілсін деген ұсыныстарда мәжіліс депутаттары өз ауызынан бір ауызын айтып қолдап отырды. Иә, сол жерде жылды қорытындыладық. Енді мен өзім Алия Нұрсұлтанқызының қолынан марапатталдым. Жаңашылықтар, жалпы жасыл ел бағдарламасының одан арғы дамуы жөнінде ерекшеліктер мен оңтайландыру бағытында енді марапатталған. Және де біздер үздік сарбаз деген республика деңгейінде тек қана республика бойынша үздік сарбаз болып біздің жас өреніміз, жас сарбазымыз марапатталды. Әрине балдардың деген
Жақсы, енді тікелей эфир болғасын көрермендерден сұрақтар бар. Нұрхат Серкалеуы, сізге сұрақ дейді. Жастар саясаты жалпы белсенді түрде қалада және аудан орталықтарында жүреді. Ал жалпы шалғай ауылдарда жастар саясаты тек формальды түрде ғана көрінеді. Бір-екі шарамен шектеліп, фото есеп қана ұсынылып жатады. Оған қатысатын бірен-саран белсенділер ғана. Ал жалпы ауыл жастарының жағдайы тұрмыс тіршілігін зерттейтін жұмыстар жүргізіле ме дейді. Көбіне біздің іс-шараларымыз осындай облыс орталықтарында, аудан орталықтарында көрініп жататын білеміз. Ал шалғайда жатқан ауылдардағы жастар, оларға қандай мүмкіндіктер қарастырылған? Олармен жүргізетін жұмыстар енді былай айтайық. Біздерде енді облыс орталығында жаңағыдай бүкіл орталықтарымыз, үкіметтік емес ұйымдарымыз барлығы да облыс орталығында орналасқан. Енді осы ауылдық жердегі жастардың мәселесін қозғайық, ауылдық жерлердегі жаңа жастардың мұң-мұқтаждығын барлығын ескерейік деген мақсатта осы облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтар құрылған болатын. Бұл ресурстық орталықтар әр ауданда бар, және әр ауылдық округта олардың мамандары бар, бір-бір қызметкерден. Енді штаттық қаралыммен солай келді, бір маман жауапты ретінде әрбір ауылға деп. Сол маманымыздан енді күнделікті демейін, енді жұмасына бірлет, не істеліп жатыр, не қойылып жатыр, біздер сұрап барып біліп отырамыз. Одан бөлек, енді жастар керуені дейтін жобаны біздер 2018 жылы бастадық. Сол жобаның аясында жаңадай жастар керуені шығып, осы ауылдық жерлерге, оның ішінде шалғай ауылдарға барып, мемлекеттік бағдарламаларды түсіндіріп, концерттік номерлерін қойып, сол ауылға бір кішігірім мейрам мерекесі сыйлап кетіп жатқан жайымыз бар. Енді бұл жерде жаңағыдай түсінем, бұл кісілердің жазып отқан жаңағыдай дәл сондай жаңағыдай жастар керуеніне келіп, білет көріп, содан кейін эффект бабочки сияқты көрді, содан кейін кетіп қалды, одан кейін қайтадан келген жоқ деп. Бірақ десек те, енді жаңағы шалғай ауылдарда да барып қызмет жасап жатқан мамандар бар. Бір-бір маманымыздан бар, және біздер жаңағыдай аудандық жердегі ресурстық орталықтың мамандарынан жұмасына бірлет жаңағыдай барып, түсіндіріп, қандай жетпей жатқан мәселелер бар шығар, мүмкін түсінбей жатқан нәрселер бар шығар, солардың барлығын сұрап отырамыз. Және ауылдың жастарының да басын қосатын осындай бір ұйымдар, орталықтардың жұмысын көргісі келетін болар енді. Оларды енді біздер былайша айтуға болады, мына облыста өтетін форумдар, лагерлар жұмыстары бар, сондай жерлерге алдыртып та аламыз оларды. Жаңағыдай, яғни әрбір ауданға бір сәйкесінше квотадан береміз, 20 адам, 30 адам, 40 адам. Сөйтіп жинап алып келіп, бір-бірімен пікір алмасады, дост асады деген секілді бағытта. Енді негізінен, егер жұмыстанам, істеймін деген жастарымыз болса, осы ауылдың тұрғындары болса, оның ішінде біздер әрқашанда қолдауға дайынбыз, оның ішінде жаңағыдай материалдық тұрғыдан, немесе кейбір бір шараларды жасағыз. Біздің Аслан Нұрланұлы бар, мен біздер бар. Көптеген жаңағыдай WhatsApp желісінен хаттарда келеді жаңағыдай. Бізге осылай күрестен, немесе футболдан жарыс өткізіміз келеді, медальдармен көмектесе аласыз ба, немесе дипломдар шығарып бере аласыз ба деп. Ондай демеушілік көмектерді тауып беруге, бірге көмектесуге, атсалысуға әрқашан дайынбыз. Енді біз жұмысымыз облыс орталығында болғандықтан әрбір ауданға күнде барып, әрбір ауылды қарап отыруға мүмкіншілігіміз көп бола бермейді. Бірақ десек те, біз ол жерлерді ұмытпауға тырысамыз. Жаңағыдай уақытымызды арнап, сол жерде болып жатқан жағдайларды барлығын баяндап, доклад ретінде біз алдыртып отырамыз. Жақсы, кеше жылдың үздіктерін анықтадыңыздар. Олар кімдер? Жыл ішінде қол жеткен табыстарын қандай қыры мен сыры бар екен? Енді кеше 12 аталым бойынша жыл үздіктерін анықтадық. Оның ішінде үздік жоба, жаңа білімділер додасы жобасы, одан кейін үздік жас өнерпаз, бұл жерде Дәурен Шамұратов дейтін бауырымыз жеңімпаз атанды. Жалпы үздіктер қалай анықталды? Дауыс беру арқылы ма? Қазір уақытта қалай? Үздіктерімізді енді біздер ең алдымен осы брифинг беріп, бұл жарыстың басталғандығы туралы ақпарат берген болатынбыз. Одан кейін түскен өтінімдер бойынша комиссия құрамы үздіктерді анықтады. Бұл жерде комиссия құрамы, яғни әрбір сала бойынша құрылды, яғни
журналистикаға, журналистикаға қатысы бар адамдар, мәдениетке, мәдениетке қатысы бар адамдар. Сөйтіп, солардың шешімімен үздіктеріміз анықталған болатын. Бұл жерде енді екі аталым бойынша біздің басқарма облыс әкімдігі өздері шешті. Бұл қайсарлығы мен батылдылығы үшін және жыл жаңалығы деген. Бұл екі аталым ерекшелігі бұл жерде біздер жаңадай істеген істерін көзбен барлығы білетін, көзбен көрген азаматтарды марапаттаған болатын. Мәселен, қайсарлығы мен батылдығы. Қайсарлығы мен батылдығы деген аталымда біздің Ақжайық ауданынан 13 жасар бала марапатқа ие болды. Бұл бала жаңадай суға батып бара жатырған екінші бір азаматты құтқарып, сонда ерлік жасаған және сол ерлік үшін Ильин Мырзадан, яғни төтенше жағдайлар министрінен медаль алған, арнайы медаль алған. Сол баланың бізде жаңадай жанқиярлығын кішкентай кезінен осындай патриоттық ерлігін насихаттағымыз басқа жастарға насихаттағымыз келіп марапаттаған болатынбыз. Екінші номинация бұл жыл жаңалығы. Бұл жерде енді маскадағы адам дейді. Бұл кісіні енді көп ешкім, жалпы ешкім танымайды. Бірақ әлеуметтік желідегі оқырмандары өте көп. Істеп жатқан істерінің барлығы да игі істер. Осы кезге дейін бір 10 шақты отбасыға үймен көмектесті, үй алып беріп, одан кейін азық түлікпен бірнеше мүмкіндігі шектеулі жандарға көмектесті. Бұл кісінің істеп жатқан істері насихаттауға тұрарлық іс болғандықтан осы азаматты таңдаған болатынбыз. Жалпы мұндай маскадағы адамдар көп пе, әлде тек бір ақ адам ба? Маскадағы адам енді ерекше образы ғана. Бұндай адамдар бар, бірақ өздерін көрсетуге ұмтылмайды. Енді былтырғы жыл пандемия кезі көптеген адамдарды ашып берді бізге, істеп жатқан жұмыстарын, қайырымдылықтарының барлығын. Биылғы жылға ерекше адам ретінде осы азаматты таңдаған болатынбыз. Тағы бір сұраққа назар аударсақ дейміз, жастардың үкіметтік емес ұйымдардың жұмысына нәтижесіне жалпы мониторинг жүргізіле ме, тиімді және тиімсіз жұмыс жасайтындары бар ма? Жалпы енді жастардың бір қоғамдық бірлестіктері, жастардың жаңа үкіметтік емес ұйымдардың ішінде жұмыс жасап жатырғандары көп қой енді. Соларға жалпы жұмыстарына қаншалықты мониторинг жүргізіледі? Енді біз былай айтсақ болады, заңнама түрінде айтатын болсақ, біздің басқармамен мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс жарияланады. Сол сәйкесінше биылғы жылға енді 180 миллионнан астам қаражат мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс аясында жарияланды. Оның ішінде 60 миллионға жуық бұл жасыл ел бағдарламасы. Одан кейін жаңадай жобаларға бөлінеді. Яғни студент жастармен жұмыс, жаңадай жастар керуені, сөйтіп-сөйтіп жобаларға бөлінеді. Енді біздердің мемлекеттік, бұл жерде үкіметтік емес ұйымынан көрі мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстың маңыздылығын қараймыз. Биылғы жылға біз жаңда қорытынды жасап, көптеген имиджілік шаралардың барлығын қысқартып, оның орнында нақты, мекенжайлық, адресті жұмыстар жүргізу үшін жобаларға келесі жылға переформатирование жүргізіп жатырмыз. Яғни бұның барлығы да жайдан жай емес, облыс жастарының әл-ауқатын зерттеу бойынша әлеуметтік зерттеу жүргізіледі бізде. Сол зерттеудің нәтижесінде жастарымыздан, фокус группыдан, мың шақты адамнан нәтижесін алынады. Сол жерде олар көрсетеді жаңадай, сіздің мына жобаңыз әлсіз, бұл жастарға керек емес, қазіргі таңда мынандай мәселелер бар деп. Соның қорытындысы бойынша біздер жаңадай жобаларды келесі жылға жасақтаймыз. Және одан бөлек жыл аяқталғаннан кейін біздер жаңадай журналистер, үкіметтік емес ұйым өкілдері, жаңадай партия өкілдерін барлығын шақырып, оларға биыл жүзеге асырылған жобаларды жүзеге асырған азаматтар өздері таныстырады. Яғни осындай шаралар жасадық деп. Сол жерде критериялар бар, баға беру. Сол критерияларға сәйкес олар таңдайды. Жоғары бал жинаған жобаларды біз келер жылға қайтадан ұсыныс ретінде енгіземіз. Ал төмен бал жинаған жобалардың барлығын біз шама келсе салмауға тырысамыз. Қолданыстан шығарып, оның орнына жаңа жобаларды енгізуге. Қалдырып, жаңа жобалардың маңыздылығына мән бересіздер. Енді жаңа былтырғы жылы біздерде
тағда бір сондай ұсыныс түсті. Кезінде мына совет үкіметі кезінде студенттік құрылыс жасақтары дейтін үлкен қозғалыс болды. Біздің ел ағаларынан, сол жердегі өкілдерден сондай ұсыныс түсті, осы жобаны неге қайтадан жандандырмасқа деп. Сол себепті биыл біздер осы студенттік құрылыс жасақтарын қайтадан жандандырдық. 500 сарбазымыз осы құрылысқа араласты, оның ішінде көп қабатты тұрғын үйлер, ауылдық жерлерде жаңадай мектеп құрылыстары, клуб құрылыстары, солардың барлығын араласып, үлкен мектеп қалыптастырдық. Енді биылғы жылы өзінің үлкен бір оң нәтижесін берді, серпіліс берді бір. Келер жылы енді біздер осы секілді жобаларды нақты бір мекенжайлық, яғни бұл жерде де жасыл елдің принципі ғой. Яғни бір адам, бір сарбаз жұмыс жасаса да, оған жұмыс беруші жалақы төледі, одан бөлек қосымша ақы ретінде біздер төлейміз. Сонда бір жастың яғни мектепке жинала алатындай, немесе университетке, колледжге жинала алатындай қаражат, еңбек ақысын береміз, мүмкіндік береміз. Жақсы, енді өкінішке орай біздің уақытымыз шектеулі. Нұрға серік Қалиолы және Аслан Нұрланұлы бүгін студиямызға келіп, осы өңіріміздегі жастар саясатының қазіргі таңда қалай жүзеге асып жатырғандығы жайында және кеше өткен форум мынау жыл номинациясының қорытындысы бойынша атқарылған жұмыстар хақында толық ақпарат бергендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Алдағы жылда атқарылар істер көп болсын. Жаңа жобаларыңыз, тың жобаларыңыз тек жастардың, халықтың игілігіне, мақсатына пайдаланылсын деген ойдамыз. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермендер, біздің хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.